Жапонияның Кюсю аралында жауынмен су тасқыннан қаза тапқандар саны 18 адамға жетті. Тағы 30-ы іс-түссіз жоғалғандар санатында. Ал Фукуока мен Оита префектурасының 2000-ға жуық тұрғыны қауіпсіз аймаққа көшіріліп, уақытша баспаналарға орналастырылды. Жергілікті арналардың хабарлауынша, бүгін аймақта жауын-шашын одан әрі күшейеді. Метеорологтар мұнда сел жүру қаупі бар екенін ескертіп жатыр. Жапон билігі табиғатын тосы мінезінен келетін шығын көлемін азайтып, зардап шеккендерге жәрдем беру үшін қолдан келгеннің бәрін жасайтын мәндетті.